Орталық коммуникациялар қызметі құрылғалы бері министрлер мен әкімдер ел алдында есеп беруге бейімделіп қалды. Осы аптада бір әкім, бірдекілі министр келіп, атқарылған жұмыстар мен жоспарды жұртқа баян етті. Сонымен қатар саясаткерлер де, депутаттар да елдің ертеңі мен бүгіні туралы бірсыпыра ой пайымдарын білдірді. Мысалы, депутат Светлана Романовская кедендік одақ төңірегіндегі кедергілерге тоқталса, Азат Перуашев кәсіпті заңсыз тексеру тергеудің тыйылмай отырғанын тілге тиек етті. Бұрын есепші болған депутат Омархан Өксікбаев бюджеттің қаржысымен игерудегі кемгетікті ашып айтса, сенатор Бобров заң сапасының осалдығын сынады. Сонымен орталық коммуникациялар қызметінен кімдер елге есеп берді? Нұрбек Бекбау түгендеп шықты. Осы аптада орталық коммуникациялар қызметінде бірінші болып экономика және бюджеттік жоспарлау министрі есеп берді. Ол өзі басқарып отырған ведомство дәл қазір 46 бағдарламаға ревизия жүргізіп жатқан сөз етті. Ол бойынша керек бағдарлама мемлекет тарапынан қаржыландырылады, ары қарай жұмыс істейді. Ал тиімсіз деп танылғандары тізімнен сызылып, оған жұмсалған я жұмсалмақ болған қаржы-қаражат бюджетке кері қайтарылады екен. Брифинг барысында журналистер салынатын бірдей әлеуметтік нысандардың бағасы неге әр өңірде әртүрлі екенін де сұрады. Оңтүстік мен енді солтүстік Қазақстан ортасында енді ауыр айы бар басқасы қолған факторлерді енгізіп отырғаннан кейін енді баға енді бір 10-15 пайыздан болғаны көп болмау керек. Бірақ енді тепе болып қалғаннан кейін осы ендігі жылдан бастап жаңа енді осы қаржылық жыл басталғаннан кейін бірінші қаңтардан бастап сол жаңа нормалар, өзгерістер, мына үкіметтің шешімі болсын ба, басқа жерлерде жергілікті мәслихаттардың шешімдері бар. Соған бәрін енгізеді деген алдымызға қойған мақсаттарымыз бар. Министр Досаевтан соң мінберге шыққан мәжіліс депутаты Айгүл Соловьева үкіметті қатты сынға алды. Неге осы үкімет кәсіпкерлерді орынсыз тексеруге уақыт табады да, ал елбасы тапсырмасын орындауда неге немқұрайлық танытады деп шамданды. Президент отандық кәсіпкерлерді қолдауды міндеттеді, бірақ үкімет не істеп отыр? Әлі күнге бизнесті демеудің тиімді әдістерін қолданысқа ендірмей отыр. Бұл аяқтан шалу емей, немене дейді халық қалаулысы. Біз елде болғанда олар айтады, қалай, не болды, елбасы дұрыс айтты, аналар не істеп жатыр деп. Біз түпте айта алмаймыз, біз білмейміз. 20 күн өтті, бірақ не істеді, қалай болды, қандай нәтижеге келеміз, соны көрмей тұрмыз. Бұрындары сауда сөрелерінде бірді екілі болсын Қазақстанда жасалған дейтін өнімдер тұрушы. Бүгінде оның бірі де жоқ. Оның орнын Ресей мен Беларусь республикаларының өнімдері тартып алғандай. Әубәсті қалай дебек, Қазақтың өнімдері Ресей, Беларусь базарларына барады дебек. Неге өз тауарымыз өз нарғымыздан да шеттетіліп қалды? Мәжіліс депутаты Светлана Романовская осылай деп сөз бастады да үкіметтің кедендік одаққа қатысты шаруада шабандық танытып жатқанын сөз етті. Кәсіпкерлерімізде кінә жоқ. Егер Ресей, Беларусьтағыдай оларға да мемлекеттік несие беру жүйесі мықты болса, біздікілердің де бәсекеге қабілеттілігі жоғары болар еді, дейді ол. Біз неге бизнеске гранттар берілмейтін, неге үлкен қаражат бөлінеді де, бірақ олардың не себепті жұмыс істемейтінін түсінбейміз. Яғни ол грантты кім алады, кімнің құқығы бар, бұл кәсіпкерлер үшін де түсініксіз. Сондықтан осы гранттарды кімдер қалай ала алатынын нақты түсіндіру бойынша үкіметке сауал жолдадық. Міне содан бері 2 апта өтті және үкіметтегі есеп беру бойынша аталған гранттарды алу үшін Ақмола облысында 14 өтініш, Қарағанды облысында 5, ал оңтүстік Қазақстан 19 өтініш мақұлданды. Алматы қаласы мен Шығыс Қазақстан облысы әзірге үнсіз. Негізі кедендік одақ ебін тапсаң ұшан теңіз пайдаға кенелтетін құрылым. Олай болса, біздің неге есеміз кетіп жатыр? Бар мәселе қазақстандық шенеуніктердің кедендік одақтың келіссөздер процесіне еншарлықпен қатысуынан. Соның кесірінен отандық бизнес пен ұлттық экономика мүдделеріне нұқсан келуде. Мұндай пікірді сәрсенбідегі брифингте мәжіліс депутаты Азат Перуашев білдірді. Орталық коммуникациялар қызметі ұйымдастырған брифингте халық қалаулысы отандық кәсіпкерлікке қатысты да күрмеулі мәселелерді жіп кеттізді. Айтуынша, отандық кәсіпкерлерді аяғынан шалмай, керісінше қолдау үкіметтің маңызды міндеті. Әйтсе де бизнесмендерді негізсіз тексеру әлі де тыйылар емес. Мәселе тек тексеруде емес, мәселе салықта да. Себебі статистика бойынша жаңадан ашылған шағын және орта кәсіпорыннан бір жылдың ішінде, екі жылдың ішінде 90% банкрот болып кетеді, жабылады. Сондықтан оларды біз қазір салыққа тартсақ, әрине ешқандай не бюджетімізге ешқандай пайда жоқ, табыс жоқ, не оларға ешқандай табыс жоқ. Жаңадан басталатын жас кәсіпкерлерге біз тек мүмкіндік қана емес, оларға түрлі мемлекет тарапынан көрсете алатын қамқорды көрсетуіміз керек, түсіндіріп айтуымыз керек.
Өкінішке қарай әліге дейін менімше бұл жұмыс лайықты деңгейде орындалған жоқ. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте көпсін кедендік одақтан кейін индустрия және жаңа технологиялар министрлігіне қарата айтылды. Бұл ведомство елді индустрияландыру дегенді тек жүздеген зауытты ашып тастаумен іс біттіге санайды. Ал әлгі теңдесі жоқ, ең алғашқы деп мақталған өндіріс ошақтары ай өтпей қайта жабылып жатады. Неге олай? Бұл сұраққа министр Әсет Исекешевтің өзі жауап берді. Жалпы, индустрия және жаңа технологиялар министрлігіне биыл республиканың әр өңірінен бас аяғы 200-ге жуық жоба ұсынылыпты. Алайда олардың тең жартысы талапқа сәйкес келмей қабылданбаған. Өйткені сапалы жоба саусақпен санарлық екен. Министрдің айтуынша индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының бірінші 5 жылдығында жемісіз жоба көп болған. Когда мы ужесточили критерии для приемов, скажем так, индустрияландыру картасына қабылданатын жобаларға талапты күшейттік. Соның әсерінен ұсынылатын жоба саны бірден қысқарды. Оның ішінде сапалы өнім де азайды. Ал стандарттарға сәйкес келмейтін жобалар жетіп артылады. Яғни біздегі қазір шешімін күтіп тұрған күрмеулі мәселе сапалы жоба дайындау. Ол үшін жергілікті орындарда инвесторлармен, кәсіпкерлермен жұмыс істеп, оларға жобаларын өндіріске енгізу үшін қолайлы жағдай туғызуымыз керек. Әрбір бюджеттік бағдарлама толыққанды жүзеге асырылу үшін қадағалап отыратын жауапты тұлға тағайындау керек. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәжіліс депутаты Омархан Өксікбаев үкіметке осындай ұсыныс жасады. Оның ойынша, бұл бастама бюджетті жоспарлау және орындау кезіндегі мәселелерді болдырмау үшін қажет. Депутаттың айтуынша, ағымдағы жылдың 9 айында бюджеттің 303 миллиард теңге қаржысы игерілмеген. Сондай-ақ, халық қалаулысы мемлекеттік сатып алу туралы заңға да көңілі толмайтынын білдірді. Осы заңның осы күнге дейін қанша рет біз оны өзгертіп, түзетіп жатсақ та, толықтырып жатсақ та, жетілмегендігі көрініп отыр. Айдан анық болып отыр. Елбасы ақыр аяғы енді айтты. Осы үлкен тендерлерді мына бірінші басшылар, министр мен әкімдер өздері басқарсын деп. Міне осы бап туралы қазір заң жобасы мәжілісте келіп түсті, біз енді оны қарап жатырмыз. Жай жапсарын біліп алмай, қаншалықты қажеттігі барын есепке алмай зауыт сала саламыз. Онымыз бірер айдан соң тоқырайды да қалады. Өңірлерде анау ақша жетпей жатады. Ал кей министрлік болса берілген қаражатты игере алмай жатады. Мұның барлығы үкіметтің өз ісін дұрыс жоспарламаудан. Сенатор Владимир Бобров осылай дейді. Ол үкіметтің дайындап әкелетін заңдарын жаман оқушының дәптеріне теңегені бар. Біріншіден жиі өзгертіледі, екіншіден сапасыз дайындалып қателер өріп жүреді. Мәселен, мемлекеттік сатып алулар туралы заң осыған дейін 15 рет түзетілсе, әкімшілік кодекс 50 рет өзгеріске ұшыраған. Үкіметтік жұмыс тобы заң жобасын өте сапасыз даярлайды. Сарапшылар таңдауда көптеген қателіктер жібереді. Мысалы, жарамсыз деп тапқан заң жобасын біз үкіметке кері қайтарамыз. Олар 2 күннен кейін заң жобасын қайта алып келеді. Жобаға қарасақ, алғаш келіп түскендегі жобаның сарапшысы екінші қаралған жобаға да сараптама жасайды. Бұл дегеніміз заң жобасын жасауға кәсіби мамандар тартылмай отыр деген сөз. Сын түзелмей, мін түзелмейді деген. Міне, сын айтылды. Енді үкімет кем кетігін түзеуді қолға ала бастады. Нұрбек Бекболов, Аптекизет.